Қайырлы күн, азамат. Біз қазір шаһардағы медицина университетінде орналасқан нөмірі 56-шы референдум учаскесінде тұрмыз. Бүгінгі таңда мұнда 5000-нан астам студент білім алады. Олардың басым бөлігі, атап айтсақ, 4761 жас, 18 жасқа толған, бүгінгі науқанға қатысуға құқылы. Таңнан бері мұнда келіп, өз таңдауын жасап жатқандардың қатары толастар емес, олардың арасында қарапайым қала тұрғындары да бар. Ал осы уақытқа шейін 400-ге жуық адам өз таңдауын жасап үлгерді. Референдумға қатысып жатқан медицина саласының болашақ мамандары бұл күннің өте маңызды екенін атап өтуде. Тіпті кейбірі бүгінгі науқан ел келешегін кемелететін үлкен қадам дейді. Бұл мен үшін бірінші референдум, өзімнің таңдауымды жасадым. Қазақстан ішінде өте тарихи сәт, өте маңызды шешім деп білемін. Және осы іске жастардың қатысуы мені қуантады. Бұл нені білдіреді? Бұл дегеніміз жастардың еліміздің болашағына бейқам қарамайтындығына көрініс болып табылады. Айта кетейік, мұндай референдум учаскелері барлық педагогикалық және техникалық өзге де бағыттарда білім беретін барлық оқу орындарында жұмыс істеп тұр. Көбісі облыс орталығында болса, кейбір аудандарда орналасқан, сәйкесінше студенттер өздерінің университет немесе колледждерінде өз таңдауын жасауларына толық құқы бар. Педагогикалық техникалық бағытта білім алып жатқан жастардан өзге бүгін болашақ ұшқыштар да белсенді қатысты. Жалпылай алғанда бүгінгі науқанға қатысушылар ретінде өңір бойынша 559,000-нан астам адам тіркелген. Менде бар ақпараттар легі әзірге осындай. Азамат. Рахмет. Бізбен тікелей қосылымда ақпарат ұсынған Ақтөбеден әріптесім Әнуарбек Мырзатайұлы болатын.